Сәлеметсіңдер ме оқушылар? 6-шы сыныптың қазақ тілі мен әдебиеті сабағын бастаймыз. Қазақстан және Ұлы Жібек жолы бөлімі. Сабақ тақырыбы отырарлық ғалым. Сабақты әзірлеген Пірімова Әсем Әбдірахманқызы. Абай атындағы нөмірі 138 орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі. Сабақтың оқу мақсаттары. Тірек сөздерге сүйеніп, сюжетті суреттердің желісі бойынша әңгіме құрастыру. Ресми стильдегі мәтіндердің, оның ішінде өмірбаянның ерекшелігін анықтау. Етістік шақтарының ауыспалы келер шақ қызметін білу. Ауызша және жазба жұмыстарда қолдану. Бағалау критерийлері. Тірек сөздер мен суреттер желісі бойынша шағын әңгіме құрастырасыңдар. Өмірбаянның ерекшеліктерін ажыратасыңдар. Бүгінгі сабаққа қатысты жаңа сөздермен таныс болайық. Ғұлама, мудрец, ученый. Ізгі – добрый, благородный. Надан – неуч, невежда, безграмотный. Бас пайда, личная выгода. Жұрттың мүддесі, права людей. Аузбірлік, единство, негізгі, основной. Оқушылар, ұяшықтарда берілген ақпараттар арқылы отырардан шыққан ғалымның кім екенін бірге анықтайық. Ол Отырар қаласында 870 жылы дүниеге келген. Ол әлемнің Аристотельден кейінгі екінші ұстазы. Ол ғылым салалары бойынша 100-ден астам трактат жазған. Ол 70-ге жуық тіл білген. Ол кім болды екен? Ол отырарлық ғалым Әбу Насыр әл-Фараби. Толық аты Мұхаммед ибн Узлақ Тархани. Оқушылар, Әбу Насыр әл-Фарабидің өмірі мен білімдегі жолына қатысты құнды да қызықты деректермен таныс болайық. Әбу Насыр әл-Фараби Аристотельден кейінгі дүниежүзілік білім мен мәдениеттің екінші ұстазы атанған данышпан, ойшыл, энциклопедист ғалым. Әл-Фараби Сырдария бойындағы Отырар қаласында 870 жылы туып, Шам қаласында 950 жылы дүние салған. Отырар қаласын арабтар Фараб деп атаған. Осыған байланысты ұлы ұстаз Фараби деп аталған. Арабтың 10-шы ғасырда өмір сүрген әйгілі саяхатшы, географ ғалымы Әбул Хасым ибн Хаукал өзінің «Саяхаттар мен мемлекеттер» деген еңбегінде бұл шаһар атақты философ әл-Фарабидің туған жері деп жазады. Әл-Фараби Бағдатқа келгенде оған халифа Мұқтадид ибн Муаффа әл-Биллах былай деп сұрақ қояды. Осы сені оқудың түбіне жетіпті деп естідім. Сонда сен көп білесің бе? Әлде Аристотель көп біле ме? Сонда әл-Фараби, егер мен оның заманында өмір сүрген болсам, шүбәсіз оның үздік шәкірттерінің бірі болған болар едім, деп жауап берген екен. Оқушылар, жазылмалды тапсырмаға назар аударайық. Бірінші тапсырма. Дүкенбай Досжанның «Жібек жолы» романынан алынған үзіндіні оқыңдар. Мазмұн баяндаңдар. Ақиық ұстазы Әбу Насыр Мұхаммед, ұлы Мұхаммед Тархан Фараби туралы ойлады.
Әбу Насырдың «Ізгі қала халқының көзқарастары туралы кітап» деген ғажайып шығармасын еске алды. Ол шығарманы үш рет оқып шыққан. Кітапта ұлы ғұлама қоғам туралы айтқан. Ұстазы қоғамды толық, толықсыз деп екеге бөледі. Толық қоғамның өзі үш түрлі – үлкен, орташа және кіші. Үлкен қоғам – бүкіл жер жүзіндегі ақылды адамзат. Орташа қоғам – белгілі бір ел, мемлекет. Кіші қоғамға жеке дара қала халқын жатқызған. Енді осы қалалардың өзін ізгі және надан деп екіге бөледі. Адамдары бақытты болу үшін біріне-бірі көмектесіп отыру мақсатымен бірлескен қала ізгі қала болады. Халқы бақытқа жету үшін өзара көмектесіп отыратын қоғамда ізгі болады дейді. Надан қалаларды Әбу Насыр 8 түрге бөледі. Бұл қалалардың халқы бас пайдасын жұрт мүддесінен жоғары қояды. Өзімшіл, мен мақтаншақ келеді. Олардың ұғымынша өмірдің ең асыл ләззаты байлықта, билікте. Ауыз бірлігі мол, түсінігі терең, бір-біріне қол ұшын беріп отыратын қаласы осы отырар емес пе? Ендеше оқушылар, мәтінмен танысып болсақ, жазылым тапсырмасына көшейік. Тірек сөздермен берілген суреттерге назар аударайық. Не байқадық? Берілген тірек сөздер мен суреттер желісі бойынша дескрипторларға сүйене отырып шағын әңгіме жазыңдар. Әңгімеге тақырып қойыңдар. Оқушылар, оқи отырып, ойын ойнайық. Оқулықтағы екінші тапсырмада берілген Дүкенбай Досжанның өмір баянымен танысып шығайық. Өмір баянымен таныссақ, бәйге ойынның бірінші айналым тапсырмасын бастайық. Кестеде берілген өмірбаян ерекшеліктерінің дұрыс бұрыстығын анықтаңдар. Оқушылар, жауаптарыңды дұрыс жауаппен тексерейік. Өзіңді тексер. Бірінші айналым тапсырмасын сәтті орындаса, екінші айналым тапсырмасын бастайық. Өмірбаяннан негізгі үш ақпаратты тауып, дәптерге жазыңдар. Соңғы айналым тапсырмасына да кезек келді. Қосымша мәліметтер іздеп, Әбу Насыр әл-Фарабидің шағын өмір баянын жазыңдар. Оқушылар, сендер бүгінгі сабақта не үйрендіңдер? Отырардан шыққан ғалым Әбу Насыр әл-Фараби жайлы ақпарат алдыңдар. Берілген тірек сөздер мен суреттер желісі бойынша шағын әңгіме жазыңдар. Әңгіме жазу барысында ауыспалы келер шақ тұлғаларын орынды қолдандыңдар. Дүкенбай Досжанның өмір жолымен танысып, өмірбаянның ерекшелігін анықтадыңдар. Жарайсыңдар.
Ендіше, білімімізді ұштау үшін өзіндік жұмыс бастайық. Отырар кітапханасының тарихы туралы келесі сабаққа дейін таныстырылым әзірлеңдер. Бүгінгі сабақ бойынша рефлексия пирамидасын толтырайық. Бірінші, мен үйренген төрт мәлімет. Екінші, мен білген үш мәлімет. Үшінші, мен көбірек білгім келген екі мәлімет. Төртінші, есте сақтау керек бір маңызды мәлімет. Оқушылар, рефлексия пирамидасын толтырайық. Бүгінгі сабақта білім қоржынын одан әрі байыттыңдар деп ойлаймын. Сау болыңдар!